Selamatsızlar mı sizden çocukları? Ben Profesör Abdülkar Tülün Kış. 6 milyar payını boyunca 8. derste bastayım. Ders takırıbı. Elis muhtaların isiptiv elementleri. Немесе жалғастырғыштарды есептеу элементтері, беріс қораптары. Бұл тақырып бойынша дәріс жоспары, яғни қандай мәселелер қарастырылады, соны атап шығайық. Бірінші мәселе, сызықша, элис муфтылардағы есептеу элементтері. Екінші мәселе, автомобильдердің бес қораптары, құрылымдарына қойылатын талаптар, жүктелуі, қолданылуы. Келесі мәселе, механикалық сатылы еліс қораптарының құрылымдарын талдау және бағалау. Енді бірінші мәселені қалай қарастырайық. Бұл мәселені қалай деп атайды? Автомобильдердің элінс муфталарының есептеу элементтері. Негізінде элінс муфталарын есептегенде олар ұзақ мерзімділігін бағалайды екен. Сонда былай деді, элінс муфтасының ұзақ мерзімділігін бағалау деп мәселен атауын. Тұтас агрегат түрінде қарастырылатын элінс муфтасының ұзақ мерзімділігі, яғни долговечность, негізінде үйкелістік жасырмалардың тозуға беріктілігімен анықталады. Жасырмалардың тозуы дискілердің тайғанақтау кезіндегі үйкел жұмысына байланысты. Бұл жұмыстың ең жоғары деңгейі автомобильді орнынан қозғау үшін элінс муфтасын іске қосқан жағдайларда туындайды. Сондықтан жобалау кезінде құрғақ үйкелісті элінс муфтасының ұзақ мерзімділігі келесі жанама параметрлермен бағаланады. Бірінші параметр – автомобильді орнынан бір рет қозғауымен байланысы өрістейтін элінс муфтасының меншікті тайғанау жұмысы. Кішкентай А индексі Б деп жазайық. Бұл меншікті тайғанау жұмысының өлшемі жоуль бөлінген сантиметр квадрат. Екінші параметр – жетекші дискінің қызыл мөлшері дельта Т градус Цельсия бойынша. Енді бұл элінс муфтасының меншікті тайғанақтау жұмысы мына слайдта келтірген үште екінші өрнек бойынша анықталады екен. Бұл өрнектегі аты автомобильді орнынан қозғауымен байланысты өрістейтін элінс муфтасының тайғанақтау жұмысы. S, F деген индексі бар. Үйкелістік жапсырмалардың толық ауданы. Кішкентай Z F
индекс бар. Бұл үйкен сүбеттерін саны, яғни жетектегі диск санын екеселеу арқылы анықталады. Ал енді бұл өрнектегі D үлкен және D кішкентай ағылшынша көрсетілген белгілермен үйкен сүбеттерінің сыртқы ішкі диаметрлерін көрсетеді екен. İş yüzünde karastırılgan ilinis muhtısın tayganaqtau A indekste jumusun kelesi formula men esepteu bolat. Yani 3-4 na slaytta 3-4 formulası mekelesi körsetilgen. Bu formuladagı i a dep oturganız na indeks pe körsetilgen. Bu avtomobilin ilgeri kozgalatın massasının oranına alınatın mahavektin indimlikke keltirilgen inerciyalık momenti olup da var eken. Endi M E максимум омега E дегеніміз мынау индивидуалдың бұрыштама жылдамдығының квадраты ма 2 деген бұл коэффициент емес квадрат. Бұл омега E бұл индивидуалдың бұрыштама жылдамдығы. M E максимум мына формуладағы M E максимум бұл қозғалыстың максимал айналдырушы моменті. Al endi mina jerde M, mina jaqshan ichide M, C deb keltirib kelgan narsa bu endi bilikka keltirilgan avtomobil qo'zg'alishiga kedergining momenti. Bular qalay aniqlanadi? Mana endi bilikning esepdik burishlama jildamdigi qo'zg'alishin turiga bog'lanishdi. Karburatorliq qo'zg'alish qo'ldansa mana formulada omega'yı mana 3-5'teki mana birinci örnekpen anıqtalat. Mana omega'yı omega m bölüngen 3 qosılgan 50 pi degen mana n emes bu pi nesi belgisi. 3.14. Al endi dizelde қозғалғыш қолданылатын болса, онда иінді біліктің бұрыштама жылдамдығы мына формуламен анықталады. Бұнда 0.75 омега индекс n болады. Ал мындағы омега m мен омега n деп отырғанымыз бұл қозғалғыштың максимал моменті мен максимал қуатына сәйкес иінді біліктің бұрыштама жылдамдықтары болды. Да. Элис Мутсен тәңілтау формулы, тәңілтау жұмысын анықтайын, 3-4-тегі формулдағы мына ИА, жаңағы автомобильгер қозғалатын басын, несі, автомобильдің инерциялық басын. Қалай анықтайды. Мына бұл автомобильдің ілгері қозғалатын массасының индімлікке келтірілген инерциялық моменті мына 3-6 формуласымен анықталады екен. Бұл формуладағы мына G деп отырғанымыз автомобильдің салмағы, RK деп отырғанымыз автомобиль дөңгелегінің радиусы. Ал енді мына формулада RK 2-ге көбейтілген емес, бұл RK квадраты деген сөз. Квадраттағы. Ал жақшаң ішінде мына Ж дегеніміз кішкентай Ж бұл еркін судың үдеуі ускорение свободу падение деген. У нулевой екі деп отырғанбыз, у нулевой бұл беріс
басты бересин бес сан ой, муну билесиздер. Сонун квадраты жана муну бес курабынын квадраты. Муну көбөйтүплар менен жакшан ичинде көбөйтүп болуптур. Энди ийиндимиликке келтирилген автомобиль козголосуна кедергинин моменти мына 3-7 өрнөгү менен аныкталат. Мындагы пси жолдун толук кедергисин келсенде ал мына РКМ-нын жыны жана УТ-ны билебиз. УТ дегенде сол трансмиссиянын беріс саны. Бул беріс саны мына басты беріс пен беріс курабынын беріс сандарын көбөйтүнсү. Мында квадрат болсо мында квадратсыз деп көбөйтүнүп болот. Сонун менен жаңагы айткан автомобилдин козголгон кезиндеги элес муфтасын кошкандагы тайганактау эли буксовать ететин жумусу үйкөл жумусун аныктап аны дискилердин үйкөлүс бетине бөлсөк жанагы менчикте тайганактау элис муфтусун менчикти тайганактау жумусун а мына а маленький б деген индекси шекти жумусун табабыз. Сол накты мөлчөрүн биз мына шекти деңгээлер менен салыштыруу аркылуу баалайбыз. Эгерде мына жаңагы эсептеп аныктаган менчикти тайганактау жумусу мына шекти мөлчөрүн асатын болсо ал убакта элис муфтусун дискилерин же тагы башка параметрлерин өзгөртүп осу мына шекти менен шекти деңгээлери менен салыштыруубуз кажет. Бул биринчи параметр аркылуу жанагы автомобилдин элис муфтусунун узак мерзимдүүлүгүн багалайт. Эми экинчи параметр айтканыбыз бул автомобилди орнунан козгоо үчүн элис муфтусун иске кошканда жетекчи дискинин кызыл деңгээли. Кандай болуу керек? Сону карасак, сону эсептөөбүз керек. Бул кызыл деңгээлин аныктоо үчүн мына 3-8 мына слайдта келтирилген 3-8 өрнөгү менен аныкталат экен. Бунда бул орташа кызыл деңгээли жана кызыл деңгээли мынандай өрнөк бүгүн. Бундагы өрнөктө гамма деп отурганбыз. Бул коэффициент. Бул элис муфтусунун дисклер санына байланыштуу. Эгер бир дискли элис муфтусу болсо, яны айтканда бир жетектеги дискси бирөө болот болсо, анда бул коэффициент 0.5 болот экен. Эки диск болсо анда 0.25 дагы сондай бул аныктамада келтирилет. N деген индекси менен келтирилген мына формулада бул жетекчи дискинин массасы килограмм менен алынат. Ал C дегенибиз бул жетекчи дискинин материалынын массалык жылуу сыйымдылыгы. Эми негизинде жетектеги диск болот немесе шоюн болот. Бул убакта булун неси мөлчөрү 481.5 жоуль бөлүнген килограмм градус цельсий болуп чыгат. Автомобилди орнунан козгоо үчүн элис муфтасын бир ирет иске кошкандагы жетекчи дискинин орточо температурасынын жогорулоонун шекти мөлчөрү 10 градус болот эгер жалгыз автомобиль болсо. Ал энди автопоезд болсо бул
Temperatur jogorlu mölçeri 20 gradusqa deyin bolat degen söz. Eğer odan asıp ketetin bolsan tağı da jañağı arnay şaralar koldanılıp on tömedetetin jağdaydı karastıruğa kajet. Bunu bu Элинс муфтасынын, автомобилдердин Элинс муфтасынын эсептөө элементтери осылай болот экен. Осындай параметрлер болсо, онда пайдалуу кезинде автомобилдин Элинс муфтасы тұрақты, сенімді жұмыс істей алады деген сөз болот. Келесі мәселе қарай. Келесі мәселе автомобильдердің бейіз қораптары, құрылымына қойылатын талаптар, жүктелуі, қолданылуы. Бейіз қорабына келесі арнайы талаптар қойылады. Бірінші талап қозғалыстың берілген сыртқы жылдамдық сипаттамасы бойынша автомобильдің тиімді тарту жылдамдық және отын үнемділік қасиеттерін қамтамасыз ету. Екінші талап жұмыс және сатыларды ауыстырып қосу кезеңдерінде шусыздық. Үшінші шолып, басқаруы жеңіл болу тиісті. Келесі талап, пайдалы әсер коэффициентінің деңгейі жоғары болу керек. Міне осындай арнайы талаптар қойылады. Одан басқа, өткендегі Элинс муфтасы қарағандағы жалпы талаптар бұл, Бейіз қораптарының құрылымына да қойылады екен. Бейіз қораптары бірнеше критерийлер бойынша жіктеледі. Бейіз сандарын өзгерту әдісіне байланысты сатылы, сатысыз және құрамалы бейіз қораптары ажыратылады. Сатылы әрі қарай жалғастырайық. Сатылы бейіз қораптары төмендегідей жіктеледі. Бірінші белгі бойынша, құрылымдық схемасы бойынша осьтері қозғалмайтын жақшанышында 2-3 көп бөлікті. Осьтері қозғалатын, яғни планетарлы Осьтері қозғалатын планетарлық құрамалы бейіз қораптары. Екінші белгісі саты сандары бойынша 3, 4, 5 көп сатылы бейіз қораптары. Көп сатылы бейіз қораптарын жалпы 4, 5, 6 сатылы негізгі үш бөлікті бейіз қораптары мен орта картерде орналастырылған 2-3 сатылы бөлгіш, яғни мультипликатор, немесе төмендеткіш, бәсеңдеткіш, яғни демультипликатор құрайды. Келесі белгі, сатыларды ауыстырып қосу тәсілдеріне байланысты жылжымалы тісті дөңгелектер, немесе кареткалар, жеңіл қосылатын муфталар, синхрондауыштар арқылы ауыстырып қосу қарастырылған бейіз қораптары ажыратылады.
Testi enstiyerden türü boyunca tip, kıyğaş, şevrondu aralas testi beristir koraptarı bolıp jürtkiledikken. Baskaru tesildirine baylansı tükeli, kaşıktıktan, jartlay, avtomattık. Немесе толык автоматтык баскаруу карастырылган без кораптары жиктелет. Бул биз саатлы без кораптарын жиктелүүн карастырдык. Энди Saatsız birisler kalay jüktelet. Bu saatsız birisler elektrik, mekanikalık, hidravlikalık birisler bolup azır atılad eken. Al endi kuramalı biris koraptarın kalay azır atı olad. Kuramalı biris koraptarı гидромеханикалык және электромеханикалык берістер болып құралады екен. Жеңіл және жүк автомобильдерінде көбінесе сатылы беріс қораптары орнатылады. Екі білікті 4-5 сатылы беріс қораптары алдыңғы дөңгелектері жетекші қозғалтқышы алдында орналастырылған кіші кластық. Және артқы дөңгелектері жетекші қозғалтқышы артында орналастырылған өте кіші кластық жеңіл автомобильдерінде қолданылады. Мысалы, Запорожецтердің ЗАЗ 11-02, ВАЗ, Жигули 21-08, АЗЛК 21-41, және ЗАЗ 968, бұл ескі Запорожецтер. Мұны осындайды, яға екі білікті 4-5 сатылы беріс қораптары қолданылады. Жиі жоғарғы беріс ұлғайтатын өсіретін тойыспаушайшы пейдес болады. Үш бірікті беріс қораптары классикалық схема бойынша орындалған жеңіл автомобильдері жүк көтергіштігі бойынша кіші және орташа кластағы жүк автомобильдері автобустарда орналастырылады. Саты сандарын көбейту арқылы динамикалық және отын үнемділік қасиеттерін жетілдіру үшін жүк көтергіші бойынша үлкен кластағы ауыр автомобильдерде көп білікті беріс қораптары қолданылады. Көп білікті беріс қораптарын жалпы 4-5-6 сатылы негізгі 3 білікті беріс қораптары мен ортақ картада орналастырылған 2-3 сатылы редукторлар құрайды екен. Енді бұлардың ерекшеліктерін төменде қарастырармыз. Енді қазіргі кезде сатсыз берістер ішінен автомобильдер трансмиссияларында айтарлықтай қолданыс тапқаны гидродинамикалық берістер яғни гидротрансформаторлар солар көп қолданылған. Іс жүзінде гидротрансформаторлар 2-3 сатылы
механикалык кораптары менен бирге орналаштырылат. Сонтан гидромеханикалык берилиш деп аталат. Гидромеханик берилиш автоматтык берилиш жасауга мүмкүндүк берет. Мындай автоматтык берилиштерди башкаратын арнайы автоматтык жүйөлөр тек механикалык кораптардын сатыларын ауыстырып кошууга пайдаланылат. Ал козгалысына кедергилердин өзгөрүүнө сәйкес автомобилдин тартуу жылдамдык көрсөткүчтөрүн автоматтык түрдө саатсыз өзгөртүүдө гидротрансформатор орундайт. Şimdi ödü cevaplama biz karasırgan jana meselelerimiz bu virüs koraptarın türleri jükteliği iyi kullanısın karasırdık koy. Şimdi oslardı şimdi kengiri karasırayak. Sondan kelesi meselemiz şimdi казыркы автоунөтү көп таралган кораптардын түрү бул механикалык берилиш кораптары кой. Сондуктан келеси такырыбыбыз маселебиздин такырыбы механикалык саатлы берилиш кораптарынын курулумдарын талдоо жана баалоо. Бул жерде биз осы берилиш кораптарын калай талдаймыз, кандай параметрлерди карайбыз, соган токтолайык деп отурмуз. Андан булай деп ары карай көңүл аударууну сурайм. Замандык автомобилдерде механикалык саатлы берилиш кораптары кең колдонуш ээленет. Мындай берилиш кораптарынын курулумдарын талдоо жана баалоо үчүн кораптарга коюлат арнайы талаптар менен аныкталатын бир катар баалоо параметрлери колдонулат. Бир сандардын аукумы биринчи параметр. Мына жана механикалык саатлы берилиштерди курулумдарын баалап талдоо үчүн колдонулатын басты параметрлердин бири мына бир сандардын аукумы. Баалоо параметрлеринин маңыздысы болуп табылат. Және бұл параметр төменгі және жоғарғы берілі сандарының қатынасы болып табылат. Яғни айтқанда ең төменгі берілі қорабында ең төменгі сатысы ол бірінші берілі қой. Ең жоғарғысы енді ол 4 берілі па 5 берілі ең жоғарғы берілі. Міне осы бірінші берілістің берілі сатысыны берілі сатысын ең жоғарғы берілісің берілі сатысына бөлумен анықталады. Бұл берілі сандардың ауқымы. Бұл қатынас берілі сандардың ауқымы немесе берілі қорабының ауқымы деп аталады. Және бұл параметрдің әрбір автоның түріне қарай өзінің шекті деңгейі болады екен. Сол жеңіл автомобильдерде және олардың базаларында құрастырылған сыйымдылығы аз автобустарда бұл қатынас 3 пен 4-тің аралығында болады екен. Енді жүк автомобильдерінде олардың түрі мен жүк көтергішіне байланысты бұл параметрді деп белгілеп сол 5 сандарының ауқымы Д деп белгісіп 5 пен 8-дің аралығында тағы сондай сондай басқа автоның басқа түрінде де оның шекті мөлшері келтіріледі екен. Енді сатылы 5 қораптарын бағалауға қолданылатын параметрдің екінші түрі ол 5 сандарының ауқымы деп аталады.
Bağlau parametrelerin mağızdısı kelesi parametre bu bir sandarı men bir sandarı qatarının tığızlığı olad. Mını bu parametrdin de bu parametrdin de şiyekti müşerler jene her bir avtomobilin türünde qaray özünün dengeyi belgilenedikin. Sonda biz qarastırılganı beris qorabının osu parametrini anıktap alsak sonda mana şiyekti müşerlermen salıştırıp ol qanagatandarlık ba jok ba sonu qarastırabız eken. Endi bul bersandardın bir sandarı mümkündüğünce köbürek bulgan jaqşı jäne bir sandarın bir sandar qatarı tığız bolgandı jaqşı bolat. Bul bunday jağdayda avtomobildin dinamikalık kasiyeti otun ünlülük kasiyeti jogarlaydı ekin jäne de sandarın tığızlığına baylanıstı sinkronizatorlardın jumıs istew uzak mezimdiligine de baylanıstı eken. Neğirlim jaqın orunlaşkan bolsa bes koraptarın korabı satıların bes sandarı onda bul on əsirin tigizedi eken. Енді бес қораптарының сатылы бес қораптарының құрылымын бағалауға қолданылатын келесі параметр бұл бес қораптарының жұмысы кезіндегі шу деңгейі екен. Бұл параметр тісті жұптардың түрі және жасалуының сапасына және дәлдігіне біліктердің қорап картерінің қаттылықтарына байланысты екен. Қисық шеврондық түсті дөңгелектер шу деңгейін төмендетеді және олардың беріктігі жоғары болады. Біліктердің қаттылығы жеткіліксіз болса тісті дөңгелектердің ілінісі бұзылады, шу деңгейін жоғарылатады. Қорап картерінің қаттылығы жеткіліксіз жағдайда пайда болатын резонанстық оқиғалар шу деңгейін айтарлықтай жоғарылатады. Картердің қаттылығын арттыру үшін түрін оңтайлатып арнайы қырлар қарастырылады. Бейлс қорабының шу деңгейін оның пайдалы әсер коэффициентімен сипаттауға болады. Себебі шу әр қашанда энергияның шығынымен байланысты. Келесі параметр бұл басқарудың бейлс қорабын басқарудың жеңілдігі. Бейлс қорабын басқарудың жеңілдігін бағалау үшін интрекке, яғни рычагқа, сатыларды ауыстырып қосатын рычагқа түсірілетін күш мөлшері арнайы шектеледі. Ал енді манипуляция күрделігі, то есть ауыстырып қосудың орындалу ыңғайлылығы, жеңілдігі, или күрделігі бейлс қорабы және оны басқаратын жетек құрылымдарын күрделігіне тәуелді. Яғни бейлс қорабын сатылы бейлс қорабында ана сатыларда әрбір сатыны ауыстырып қосқанда синхрондауыш пайдаланатын болса ол оңды болады. Электрлік немесе пневматикалық жетектер пайдаланылған болса ол да оң әсерін береді.
сатылык урапты башкаруу автоматтандырылган болсо да, автоматтык белгилер орнотулган болсо, мына бул бир оң асерин тийгизет. Энди сатылык без кураптардын курулумунун жетилген бағалау үшін қолданылып келесі параметр бұл без қорабын жасаудың материал өтірі еңбек сыйымдылықтары өзіндік құны қарастырылады екен олшыны өзі. Бұл параметрдің де әрбір қораптың түрінде қарай өзінің шекті мөлшерлері болады екен. Енді ең соңғы параметр мына сатылы берістердің құрылымын бағалауға қолданылатын келесі құрылымдық параметр бұл сол бес қорабының ресурсы, то есть ұзақ мерзімділігі. Бұл параметр эксплуатациялык жагдайларга байланышты автомобилдин түрүнө карай бериш кораптарынын кызмет мерзими жана узак мерзимдилиги энди ол жанагы бес корабының қызмет мерзімі деп отырғанымыз ол уақыт бойынша қанша уақытта жұмыс істей алады істен шықпай, және мынау ұзақ мерзімдік жаңағы автомобильдің жүретін жолы қанша жол жүргенге дейін болады дейді. Міне осы оны ресурс деп атасақ, осы бес кораптарының сатылы бес кораптарының қызмет мерзімі және жаңа ресурстары регламенттеледі екен. Ол регламент жаңа айтқан қандай автомобиль, қандай эксплуатациялық жағдайларда пайдаланылады және автомобильдердің түрлері қандай, соған қарай деңгейлері әртүрлі болып тұрады екен. Осы менен бұл енді еміз дәрісіміз аяқталды деп айтуға болады.